12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Есін ағанын айтам да, не көз бізің келгіштей береді? Көрші болған ең келеттен? Көрші болғанда да енді, мен көршілерден естімедім де, бірақ шын өтірігін қайдам. Есін ағаның бір әдеті бар екен. Біреудің үйіне барады екен де, сөйтіп байқамағансып бір затын тастап кетеді екен. Кейін сол сылтаурап барып, тақша ішіп кетеді екен. Көрдіңіз бе? Шын өтірігін білмесеңіз де айта бересіз бе? Шын өтірігін білмегенде көршілер айтқан екен шын шығар. Құспанат айтқан, естіген нәрсенің әрінге айта беру өтірік күші үшін жеткілікті нәрсе деп. Болды. Қанжайдан саған ағаңмен салғыласпа деп. Үлкендерің тірлігіне араласпа дедім ғой мен саған. Іш болыңыз айыңды? Бір. Жүгір, кірейге. Жаман салғыласатын болып бар ғой. Кім кішкентай болып. Жоқ, мен жаманды ағаным емес, мен келе беретін рас қой, дұрыс па? Мен керек болатын болса, есін ағаның бетіне де айтамын. Әзіл деп, айшы жездеге, мен айтып отқаным дұрыс қой. Иә. Сыртынан турасын айтам десейші. Ондай көрші бізде де бар, тура біздің үй жақта ше. Білмеймін, аңдып тұра ма, иіс сезіп тұра ма, тура шайтамақтың үстінен түседі анау ше. Есен ағада тура сондай. Біз енді бір уақытта тамақ ішпейміз ғой, дұрыс па? Әр түрлі уақытта тамақ ішеміз. Қайдан біліп қоятынын білмеймін, тура тамақтың үстінен түседі. Иә, енді ол кісіні де түсінуге болады. Ол кісінің екі қолы удай бос. Бәрін бақылап отады. Кім келді, кім кетті. Сосын жобалап, дәл сөтті. Анандай дәлдік болу үшін енді мен білмеймін. Морында бір иіс сезетін датчик бәрі бәле болу керек шығар. Қайдан білесің, бар болса бар шығар. Қазір андай бір датчиктер бар ғой өзі, түтін шықса болды, шиық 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 деп сигналдар шығып кетеді. Сондай біреуін орнатып алған да танауына. Мүмкін камерасы бар шығар, айналаны деп қарап отыратын барлық жерді. Камералары деп сөйлеңіз, мырзеке. Андай не ма? Ана гаишниктердің бақылау пункті сияқты ма? Шағала 87-те ет асу оқиғасы орын алды. Ассалаумағалайкум. Ой. Ассалаумағалайкум. Ой, жаным ашы несі аяқ қапты ғой, жаным. Келіңіз есіңа. Қалайсыңдар, о, астарың дәмді болсын. Ассалаумағалайкум. Отыр ғой, отыр ғой. Не қуаныш? Күлкілерің жарқын-жарқын шығып жатыр ғой теге. Жоқ, әңгіме айтып. Әңгімелесіп отырмыз. Шай-шай. Ой, рахмет. Ауыл деген рахат қой шерген. Иә. Өткенде қалаға барып үйлеріне сыймай кеттім ғой. Ой, көршілері үйіне кіргізбек түгілі бірін-бірін танымайды екен. Ауылда міне рахат. Міне. Кез келген үйге барып қақпасын теуіп кірсең болды. Алдыңнан иіліп төсек боп, жайылып жастық боп шыға келеді ғой айналайындар, ай айналайындар. Иә, жақсы ғой. Ауыл жақсы бір-бірін сыйлайды. Бірақ бәрі періште емес қой, оның арасында ала да бар, құла да бар дегендей. Ал анау қаладағылар көршілерін танымаса да бірін-бірін жамандағанды бар ғой. Ойбай, кешіріңіз, айбеттеңіз, айбеттеңіз. Ештеңе етпейді, ештеңе етпейді. Айбеттеңіз. Басқасын құйып беремін есіңа. Не болды? Ештеңе етпейді енді бірақ. Ештеңе етпейді, ештеңе етпейді. Қайта шай салқын екен. Иә. Суып қапты. Тағы. Болды, болды, ішпеймін, ішпеймін. Неге? Іштім, болды, ішпеймін. Мырзахан айтпақшы,
кеше үйіңде ет жегенде қарабас бәкімді қалдырып кеткен екен, соны алып кетейін деп келдім. Арман, Арман! Ой, ана атаңның бәкісі қалып кетті, алып шықшы. Не болды ма әлі? Бірақ кесе іштіңіз ғой үйде саған. Ой, іштім, болдым, болдым. Ек кесе іштім ғой. Жаңа төгіліп қағылымнан қосқан кезде. Ек кесе іштім, болды, болды. Әкесі енді бәкіне. Ыңғайсыз болды ау деме? Ештеме ыңғайсыздар жоқ ай. Осыны алға болу келген ғой. Сендер де отыра бермей жұмыстарыңа барыңдар енді. Отыра бересіңдер ма? Бәкіңіз қандағанда өз. Ана бұзықтардың бәкісі сияқты былай былай. Жарайды, жарайды. Не болды енді? Кеттіріңіз де саған. Болды, болды. Жұмыстарыңа барыңдар, қамаңдар. Қолы қалтырап, мырзақында. Ұят болды аға. Естіп қойды ау деймін. Естіген жоқ бірақ ей. Тура келе ағанда иә? Ендігі жамандасақ есікті құлтап жамандайықшы. Естіп, естімегенде көршілер жамандайын туралы айтпайтын еді ғой. Дөң сен, естіген. Сізді маған қарап бүйте өмірес білдірді. Сен ғой жамандаған. Мен жамандаған жоқ. Ол Юпитерің бар ғой, рахаттың бәрін ешектен көріп отыр ғой. Терісін 700 000 сатады. Астағфырулла. Ой, астағфырулла десін, етін самсаға қосады. Е, соның терісінің етін алатын жер бар ма өзі? Адам сатады адамда бар ма екен? Құлағында сатады екен оны. Не істейді ол? Дәрі істейтін деп сөйтіп естіп қойды бір. Келді ғой ана. Қалайсыңдар? Қалай. Қайсы мырзаға? Қайсы мырзаға? Ұят болып жатыр ғой. Неге? Не болды? Есақ атам ұят болды. Меніңше сол кісі бар ғой, біздің не айтып отқанымыз туралы естіген жоқ сияқты. Мен мұқият бақылап отырдым да, естіген адамға ұқсамайды. Жаңалық естідіңдер ма? Қандай жаңалық? Ана трассадағы самсахана бар емес па, Юпитер деген? Тоқтаған таксистерге тегін қызмет көрсететін. Ана ма, клиенттермен барсаң шопырға 2 самса тегін беретін жер. Өткенде сен жедің ғой? Иә, білеміз ғой, білеміз ғой. Сол жердің самсаларына есектің етін қосады екен. Есектің етін қалай қосады екен? Кәдімгі сойып турап қосады екен. Қой, мүмкін емес, сөз шығар әшейін. Міне, мадияр айтпай отыр, айтшы. Қандай сөз? Көзімен көрген жігіттер айтты ғой. Кәдімгі әдөкпен көне айтты ғой. Кәдімгі соның артында құдықтан 20 есектің басталған. 20 есек. Аға, мен таксистпін ғой, сіздер ана клиент алып келген таксистерге 2 самса тегін бермейсіздер ма? Иә. 2 пассажир алып келдің, міне саған 1 самса. Жоқ, 4 ғой, 4. Мен көріп тұрмын ғой, 2 адам алып келдің ғой. 4 адам алып кел, сол кезде 2 самса беремін. 3 самса бер. 3 самса ма? Ыстығынан бер. Міне, келіңіз, қыз ашыңыз. 3 самса. Міне, 3 самса. Деген жәме? Қосқанда қалай сонда? Жартылай қоса ма, тұтас қоса ма? Қосқаннан кейін болды ғой, не айырмашылығы бар оның? Жартылай қоса ма, тұтас қоса ма? Қосат, қосат болды. Жіберіңдер, жіберіңдер. Қайта еңбек қор боп өсесіңдер. Бәсе, осы жерде бір шикілік бар екен сезіп едім. Қалай қалай ол тегін самса бере салады ол? Басында айтқам тексеру керек деп. Ой, мынау да. Мынау кесе жігіт. Бәсе, мен қанша рет сол жерден өттім да, бірде бір жемеппін. Қой. Бірақ жегендердің бәрі дәмді, дәмді. Соған қарағанда шынымен есектің еті тәтті болып тұр ғой. Ненің дәміне ұқсайды екен? Сиырға ма, жылқы ма? Қойыңдаршы. Екен ортасы. Адам өзі. Кеттім мен. Тағы бар, жап қайсаңыз бар. Әй, балдар, мен есем көздеріңе түспеді ме? Бір апта болды. Көздерің емес, ауыздарына түскен. Енді ауыздан сыртқа шығып жатыр. Азырақ ішу керек қой, жастар-ай. Ай, жастар-ай, жастар-ай. Есен аға ренжіп қалды ау осы. А? Кешірім сұраймыз, не істейміз? Не сұраймыз кешірім? Кешіріңіз, сіздің артыңыздан сөйлеп қойып едік деп айтамыз ба? Кә? Бағана ғана бетін айтамын деп жатырмын ғой, айтса енді бетін. Енді бетін айтқанда енді арманның алдын айта салдық та, ұят болмасын деп. Қарашы, бекерге масқара болып қалдық. Енді оның көзінше как будто біз оны күнде өсектеп жүргендей болып қалдық та. Енді оған барып қазір ағайынсыз деп өмірімізде бірінші рет айтып қайбек, кешіріңіз десек өлсем сен ем ау. Кезде кезде жүресіз. Бірақ рет деп қоясыз ба? Бірақ рет емес шығар енді. Нен? Ой, талай естідік қой, біреудің сыртынан сойып отқаныңыз. Жамандаған емес, құдайдың өзі кешірсін. Немене неге таусыласыз, таусыла бермесеңізші? Қазір кім кімнің сыртынан әңгіме айтпай жатыр? Просто
Ренжіп қойғанымыз болмады да оны ше. Әкем ұрсатын маған, ей Мырзахан, көршіні ренжітпе, көршіні әсіресе мына Есеніңді туысқаныңдай көр дейтін. Ай көңілін алып қалатын болды, жүрегі нәзік оның. Көп сөзді қой, ерте кешірім сұрай салайық содан. Кешірім сұрағанда бірінші білейік те жездеке. Естіді ма? Мүмкін естіген жоқ шығар. Естіген адам спокойно кеп үйінде шай ішіп отырмайтын шығар. Бірақ осыны маған кешенді сары Мадияр да айтты. Дұрыс, біліп алу керек. Так, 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 так. Қайтып білеміз, ал, мақыл. Біліп алайық делік, ал, қайтып білеміз. Қайтып білгенде ертең кес, көрейік. Әңгімесін төркін тыңдап көрейік. Ренжіген адам белгілі ғой, бірден білеміз ғой. Уайымдамас соң. Қой, сағат біраз оқып, мен бір жатайын жездеге. Жарайды, білу керек, білу керек. Не айтпақшыдай, сен анау Юпитер деген самсаханадан самса жедің ба? Юпитерден ба? Ой, жемегенде Юпитердің самсасы бол. Әрі өткенде, бері өткенде, ой, жатып алып жедік қой. Самсалар ше, жездеге, қой. Не қосатындарын білмеймен самсалар бір дәмді. Үші арзан бар қой ше. Ой, жеңіз, мұқты оң самсалар. Юпитердің самсалар. Мен жаттым. Есаға, есаға. Қоям, нан бір-бір істемесе болмайды, қазір. Дорогие соответственники, хочу вас проинфо... Қошып болмайды екен демді. Қазақша жазып еш сөз. Құрметті халайық, тас жолдың бойындағы ынтымақ ауылына жақындай берген жердегі Юпитер самсаханасынан самса жемеңіздер. Ол жердегілер самсаларына есектің етін қосады екен. Сойып атқан көрген жігіттер бар. Есектің еңбегі адал болғанымен еті тәтті. Ой, той, тойс, арам, зиянды. Сол жерден самса жеген адамдардың ауыз басынан ұшық қаптап, ауруға шалдығып жатыр екен. Осы хабарламаны есіткен адамдар болса, ағайын туыстарыңызға жіберулеріңізді сұранамын. Мына самсаны бар ғой, таксиспін деп екеуін деген алып кеттім ғой. Мына ашкен шешіп таша, бетіңізге қарап сөйлеп отырайық. Не? Қалғанын бірақ сатып алдым. Енді зор самса екен бар ғой. Өте керемет дайындап, өзің тойғанша жеп алдым. Самсадан алып отыр. Жоқ, жоқ. Көшен тамағымды жей алмаймын мен. Бір түрлі ғой. Несі бір түрлі? Көріп тұрдым мен басында таптаза жасты дайындап отырмын. Әпәдемі. Мен де білесің ғой, анамның жерден тамақ жей бермеймін ғой. Өзің айтасың ғой, тамаққа кесірілмеу керек деп. Базар вокзалдың бәрін подземкасын аралап жей беретін ғой. Ой? Жей бересің ғой. Қойдың, сиырдың еті болса жейсің ғой. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Самса. Тақпан. Жеме. Ой, не болды жездеге? Жей берсін де. Оған жеуге болмайды. Ой, қайта чипсі жегеннен көрі осы самса жақсы ғой. Ішінде еті бар ғой. Жоқ ай. Қайта чипсі же, кола іш, фастфуд. Мына самса дегенің зиян. Бізге болған жер анда. Сен де жеме қойшы. Жемеші самса. Қойшы орнында, не қылдық? Есетін болдық, есаған кешегі. Не істегенде оң бүгін келе ма, келмей ма, соған қарап көреміз деді қой. Ассалаумағалейкум. Келіңіз, келіңіз. Бара келсіңдер. Келадыр мақсы, келадыр. Ай, қалайсыңдар. Келіңіз, келіңіз. Қалайсыңдар, жағдайларың жақсы ма? Қалайсыз. О, күйеу болай бе қатты ғой айналайын. Қалай күйеу болай. Үштерің аман ба? Шүкір, шүкір, аман есен. Жиендер қалай? Аман есен. Жақсы ма? Кімді айтсаң соны келеді дейді ғой. Қазір ғана сіз айтып отыр едім мына екеуі. Күбір күбір еді. Мақтап отқанбыз. Жамандап отыр ғой. Жоқ. Жоқ, жамандамайды олар, жамандайды. Жамандайтын балдар емес. Адам жамандайтын жігіттер емес қой. Жамандайын деп жамандамайды ғой. Айтпақшы, қарша өткенде кітаптарды әкелдім ғой. О! Ей, тыныштық па? Тыныштық па сіз? Бірдеңе болып қойған жоқ па әйтеуір? Кітап әкелсеңдер қорқатын болдық қой, Абай жолы ма не? Жоқ ой. Жоқ, Абай жолын оқушы ма еді? Баю жолы, баю жолы. Как стать миллионером? Қай жолы?
5000. А, хорошо, жазып қоясың ба? Кейін бір келгенде бере салам. Жазып қояйын деп қарызға берген адам айтып жет. А, самса. О, мына самса. Қолдығы. Қолдығы ма, жолдығы ма? Да, жолдығы деген ғой. Дей беріңіз, ешқандай несі жоқ. Күшті самса. А, жақсы самса екен. А, іске бермей жесеңіз. Алай. Жақсы екен. Зор самса, айтып отырмын ғой, әжептер жеп отқан құрты мынау да. Есаға. Тоқтаңыз. Не болды? Байрақ тұрып сөйлесейікші. Есаға. Маған ренжіп жүрген жоқсыз ба? Неменеге ренжимін? Кешеге болады. Кеше не болды? Кеше ештеңе болған жоқ, иә? Ой, айтсай, кеше не болды, мен қайдан білейін? Жоқ, кеше анау. Ештеңе болған жоқ кеше бірақ, иә? Мен басымды қатырып, не болды, бірдеңе болып қалды ма, айтсай адамды үрейін ұшырмай. Үстіңізге ыстық шай төгіп алып едім ғой кеше, соған ыңғайсыз болып қалған жоқ па деп. Не, сен әдейі төктің бе не? Жоқ, әдейі төккен жоқпын, төгіліп кетті. Онда немнеге ренжіп тұрсың? Ренжим саған. Соған ыңғайсыз болып қалмады ма деп тұрмын да, кешіріңізші. Ой, әдейіге істемесең неге ренжимін? Мені қайбаттамасаң, сыртымнан жаман сөз айтпасаң, мені кінәламасаң неменеге ренжимін саған? Ей, сен де қайдағын айтады екенсің? Апа! Не болды? Сізді телефонға Серікбай аға шақырып жатыр. Не дейді? Той туралы сөйлесем дейді. Жүріңізші. Ой, құдай-ай, ол да соткімен звондамай ақ. Жүріңізші, ата. Соткімнің қуаты өшіп қалды ғой енді қазір. Ай, мырзаған! Сен де біздің үйге келген кезде, мен де сенің үстіңе шай төгіп жіберемін. Қайтсын ба, атасы көзді. Ой, мырзаған, ай. Болмайтын нәрсеге өкпелеп. Бауырым, боссың ба? А, боссын аға. Юпитер 300. А, ол жаға бармаймын. Е, 500. Мейлі отырыңыз аға. Жолды білесің ғой? Білем аға, білем. Айтшы. Маған келесің ба сен? Мен сіздерге аса маңызды нәрсені айтқым келіп отыр. Тас жолының бойындағы ынтымақ ауылына жақындай берген жерде орналасқан Юпитер самсаханасынан самса жемеңіздер. Я, естіп болсаң мені? Естідік қой, сұмдық қой аға, я. Адамдар не болып бара тұр өзі? Айтпай, аузым бар деп оттай береді бар ғой. Осы WhatsApp-қа таратқан адам ұстап алсам, мойнын бұрап-бұрап жұлып алатын едім мен. Ей, оңбаған ұятсыз айуан. Танымайтын адам туралы неге олай айтасыз? Е, мен сол самсахананың иесімін. Мәшінемді сат, жерімді сатып, істеп отқан әжептер қорықшы боп, жұмыстан шығып, осы Юпитер деген самсахананы аштым. Көре алмай ма адамдар бар ғой? Қазір полицияға арыз жазып келе жатырмын. Соткімен, дауыспен ұстап аламыз дейді. Соттатам бар ғой? Егер сотталмаса, өзім бар ғой, өзім. Не істеймін дейсіз? Я, тілін суырып алам е. Қазір телефон арқылы да тауып жатыр дейді ғой. Тіркелген бе едің нөмірің? Болмаса, имейл код арқылы табады. Қазір адамның дауысын жазатын база да бар дейді. Ей, сен ше? Сұрашы дауысыңды өзгертпесең бар ғой, ана тарылдаған дауысыңнан бар ғой. Бірте өшіріп тауып алады сені. Бірте. Немесе чип мен телефон суға лақтырып жібер. Үйдегі вайфай болса, өшіріп таста, қосылма вайфайға. Шу басылғанша, в общем, ішезіне болса. Иә. Қорқатын адам тапқан екенсің. Қорықса өздері қорықсын. Сезікті бірінші секіреді деп өздері секіріп жатыр ба? Әй, Мадияржан. Есекті сойып жатқан өз көзіңмен көрдің ба? Жоқ, мен көрген жоқпын, бірақ көрген жігіттер бар. Қазана кешегі қара Мадияр. Мадияр! Әй, немене? Қара Мадияр көріп пе сонда? Жоқ, сол қара Мадиярдың жанындағы достары көрген ғой. Әй, сен мынау тізбегің ұзарып бара жатыр ғой. Көзіммен көрмегенді көрдім деп айту, ол дұрыс емес нәрсе.
о жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды деген о сол самсаның арқасында мен ұшықта шығып атыр міне. Әй шырағым, қазір шөптің басын желмен емес фенмен де қимылдатуға болады. Анау ұшық ол еттен емес сенің ниетіңнен. Сенгің келді, сендің. Содан кейін шықты анау жара. Сіздер сенбесеңіздер сенбей ақ қойыңыздар. Менің бұл жерде бір шикілік бар екен, жүрегім сезіп тұр бар ғой. Керек десеңіздер дәлелдеп беремін. Қалай дәлелдемекшісің? Кешке барамда ана самсақананың айналасындағы бүкіл мусорларды көріп шығам. Жүрсе мен мырзаш барайық. Қой, басым екеу емес. Сәбит, сен жүрші. Енді онымен тиісті орындар айналысын да. Ой, тиісті орындарға беретін беріп қойған уже олар айналыспайды олар. Ибрагим аға, сіз бармайсыз бірақ. Сәл түн болсын, өзім ақ барамын. Дәлелдейін мен бірі. Ей, сабыр ет. Сабыр. Ей, мынау бір деңгеге орнады мынау. Қазір енді нақты немен айналып жүрсің енді? Өз-өзімді дамытумен. Интернетте бір-екі тренингтер көремін. Солар оқы деген кітаптарын оқиын. Жалпы боссың ғой бірақ. Бір минутты бозымыз. Сет қой біздік. Социальный сет пе? Жоғы. Әлемдік сет. Сонда компания. Қалай айтсам екен, маркетинг жүйе де былайша айтқанда. Мен пока қазір онлайн стажермін, үйреніп жүрмін. Түсінікті. Ауылда жатып алып әлемге жұмыс істеп жатырмын десей. Енді интернет заманы ғой қазір. Дұрыс дұрыс. Түсінікті. Есіл үшті бизнес идеялары бар. Уақыт дегенде бір айтармын. Айтсаңшы қазір? Жоқ. Масаларың немене білді? Жатайық. Айтам ғой бір уақыт дегенде. Күтем жәке? Иә. Ұмыт кетпейсіз ғой? Киімін сыртынан шаға батырмын деймін. Ұмытпа, сен ұмытпа. Мен айтам құдай қаласа өзім. Жәке, күтем. Болды, болды. Әй, Паршаға сен әлі жатпағасы мәне? Жоқ кішкен, кітап оқиын деп. Тыныштық ба? Я, ана ес аға бар ғой, әбден мен жындығып бітірді. Сен менің үстінде шай төктің ба? Мен де ерте сен үйге барғанда шай төгім. Дей, как будто ертен сен мені өсектедің, мен де сені өсектеймін деген сияқтым бар. Жаман естілді маған, саған жеп. Ой, жездік әл сол темада жүрсіз ба? Барыңызды кешірім сұрай салшы, қиын ба сол? Кешірім сұрай салғыма келет, бірақ автор қолық білмейтін болса ше. Естімеген болса ше. Өз-өзімді ашкерелейін мен соған бар. Сізге бір дауа жоқ екен. Онда барыңызды үйіне. Сотқыңыз диктофонын қосып тастап кеттіңіз. Сізге ренжіп жүрген болса, сіз шық кете салысымен әйелге әңгіме қылады. Содан кейін барып сотқыңызды ала саласыз. Осындай ойлар саған қақтан келеді? Оқу керек кітап, жездеке, кітап оқу керек. Ондай ой емес, қыртынбай ойлар, қыртынбай іске. Мен енді сол жүрейін, үйіне барып диктофон қойып, тыңшы болып. Жатыңызшы бар? Жоқ, қойшы деп. Кітап оқытпадыңдар ғой адам ғой. Тыңдармандар, жалпы бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Ендеше бастайық кезекті, сіз білесіз бе айдарына береміз, ал бүгінгі хабарымыз Юпитер туралы болмақ. Самсахана Юпитер туралы ма? Ауа райда көз қуантарлықтай болып тұр. Сол себепті көңілге де көтеріңкі болады деген ойдамын. Юпитер күн жүйесіндегі 5-ші ғаламшар, оның қазақша атауы Есек қырған. Иә, Есек қырған. Арамызда білмейтіндер болса, енді біліп жүретін болар. Жалпы қызық, ал бұл соңғы қызықты ақпарат емес, алда әлі талай пайдалы әрі қажетті мәліметтермен бөлісетін болам. Әуе толқынан ауыспаңыздар. Бауырым, ақшасы ше.
Туй. Ассалаумалейкум ага. Уалейкум салам. Қалайсыз? Амансыз ба? Қалайсың өзің? Жақсы. Амансың ба? Аман есен. Сыр қалай? Болып жатыр, жай менде. Осыны сізден көріп есімде шығады, бір телефон келеді маған бар ғой. Ой, телефон бар ғой, бір бой осы. Өткенде бір телефон бар деп отырдың ғой. Иә, бір бар, қарап телефон. Ішінде бәрі бар, рахат. Пайдаланғанда да ыңғайлы. Мана суретке түсіретіндер бар ма? Бәрі бар, камерасы бәрі. Осыны тауып берсем, маған ақшасын алайық бір. Е, мыналар мені іздеп жүр ма? Бәле болды ғой. Енді сәбит жынды ма, мен бойыма шейін көрсетіп жатқан несей? Е, мынау мен телефон номерімді де беріп жатыр, қаштығы. Аға тауып береміз ғой енді, бір досым тауып береді. Сататын досым бар аға. Мәлім ғой, жақсы онда, маған айтып жүр ғой, жақсы. Болды аға, аман болыңыздар. Ә, рахмет, жақсы аға. Аман болыңыздар. Сол, шай-шай, мырза ханым. Жағдайларыңызды сұрап кетейін. Е, саған не істеп жатыр екен деп келгем ғой. Рахмет жаным. Е, жағдайдың несін сұрайсың? Қолудай бос. Теледидарды қарап отырмыз. Мұнда да жарты ештеңе көрсетпейді. Асыларынан көрмейсіз ба? А? Ой, асыларына да жақсы нәрселер айтады. Іздеймін мен. Ай, не болды? Асына бір нәрсе түсіп кетті ма? Жоқ, иә, мына қоқым түсіп кетіп еді. Нан ба, әкел мен нана жуындыға тастай салайын. Жоқ, ол керек жоқ қой. Әкел, әкел, әй, мысық тиіп кеткен шығар оған, әкел. Мен тастай салайын, әкел. Жей салам, нан қой, обал болмасын. Ас болсын айналайын. Мені асыларына. Белең алған шақтың арасында бұл көбірек кездеседі. Ал енді ғайбаттың өзі, ол сол зат шынайы болса да. Қасың айналға ауыстырсаңыз, қызық емес? Бүгін қызық емес екен. Ой, неге қызық емес? Кәкіраз ғайбат туралы әңгімейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлямнан ғайбат туралы не деген кезде, кісі жоқ кезде айтылған сөз болса, сол кісі өзі естімесе, ол кісінің бетіне айтылмаса, сол ғайбат деп айтқан. Сонда бір сахаба, ол сол айтқан сөзіңіз сол кісінің бойында болса ше деген кезде, міне сол ғайбат деген. Ал егер бойында болмаса, ол жалы жабылу деп айтқан. Амин. Тұрдым мен. Ай, не болды? Ол кісінің жаңағыдай қысқа болса да, жақсы, рахмет. Қысқа бойлы деп айтса, бетіне айтылмаса, ол ғайбат. Не, жайша келдің ба, не бұйынтайың бір? Ол жоқ, бұйынтай жоқ. Жай әшін сізді көріп кетейін деген бұй. Жағдай сұрайын деп. Жақсы, рахмет. Рахмет, жақсы. Ай, ештеңен қалып кетпесін, телефонға кілтті бірдеңен. Жоқ, жоқ, қалған жоқ, қалған жоқ. Жақсы, жақсы. Жақсы, рахмет. Қой, құрсын, бастан құлақ садаға демекші. Бас аман болса әлі талай телефон бітер. Миға тыныштық керек. Ә, қалай? Ә, тапшанда столдың қасында телефон қойып кетіп еді. Алып шықшы. Жарты. Мен батарейкасы өшіп қапты. Қой ей. Иә? Қашан өшті? Бағана. Охо. Ма, жау. Жақсы. Атаңа оқ. Бизнес это дело занятие предпринимательское, коммерческое или иное. Ты бокшер? Ишин енді осы ежелей бермей. Ой, еріп отқан жоқ қой, жөнсіз бизнес оқып отыр қой, бизнес. Бизнес оқып бір оқуды үйреніп алшы сен. Мына қырсығын қарасайды, мына қырсығын. Күйдіріп, зәрәтке отырып қалған. А, мына қосылды. Бәсе айтам ғой. Өзінен өзі отырмау керек, бір ызбандаған ғой мынаған. Мәссаған 15 пропущенный дейді. От сары мадияр дейді. Мадияр немеге ызбандаған, қырсығын қарасай мынаның, ә? Диктофоның көрекші, диктофоның.
Ай, жездеке, кеше ғана ой, қыртынбай, ой, деп отыр едіңіз ғой. Енді амал жоқ қой енді. Мырзахан, Мырзахан де. Айтпақшы бәйбіше, анау самсаханадан есектің еті шықты дей ме? Ой ба, елдің бәрі шулап жүр ғой. Ана WhatsApp дегеннен көріп алып, бәрі шулап самсалар өтпей қапты. Негізі соған мен кінәлімін. Болды ма? Қырсың қарасы, қызық жеріне келгенін қарасы, емін өшіп қаған. Ай, сары мадияр, қырсығай немене кез бандап та, көрейінші қазір. Әні, көрдің ба? Өшіл тұр ма? Өшіл тұр өзді. Негіз жаңа көрдің ба бізген ау, есағар ренжіген негіз. Байқадың ба жаңа сөздерін? Қойыңыз ей. Үткені қарасы, мұна жерін, қарашы. Мырзахан, Мырзахан де. Көрдің ба? Ай, Мырзахан, Мырзахан деп атыр ғой. Бұл дәл сөздерді білесің ба? Обычно адамға ренжіген кезде айтпай ма? Ей, риза болсаң да айта бересің. Жоқ, ай, ренжігенде айтасың. Сар ма дейді звондайыншы. Неғып өшіп тұр енді звондап алып мынау. Ай, сар ма дияр, ай, сар ма дияр, ай. О, көрдің ба? Міне, мен қазір кімге ренжіп тұрмын, дәл сөйтіп айттым. Сар ма дияр, ай, сар ма дияр дедім, көрдің ба? Қойыңыз, ей. Ренжіген, ренжіген. Я, анау, сар ма дияр көрінбейді ғой, телефонға жауап бермейді. Кеше ана қыратындай болып кетіп еді, со бірденге ұрынып қалған жоқ па? Қырмайды ол, қорқып қалды ау деймін сол. Оң жай әшін тіл ғой, бойы бір метр, тілі екі метр. Өзгеше мардай бап, әмедей. Жігіттер, дұрыс айтады, дұрыс айтады. Сондай ғой. Сендердің де тілдерің жетісіп тұрғаны шамалы сияқты ғой. Ей, сендер әбет болмай жатып өзі етке тойып алайын деп тұрсыңдар ма өзі? Ет несі тағы? Мұсылманды сыртынан ғайбаттау бауырының етін жегенмен бірдей күні. Астағфиралла. Біз енді оны ғайбаттап жамандап жатқан жоқпыз, біз енді шындықты айтып тұрмыз ғой. Иә, оны өзіне де айтамыз ғой. Вот, мәселе осында. Мәселе осында. Біреудің сыртынан шындықты айту ол ғайбат. Ал егер оның сыртынан өтірікті айтатын болсаң, ол чала. Чаланың күнәсі ғайбаттан ауыррақ. Өкінішке орай етіміз әбден өліп кеткен, күнә іс істеп жатырмыз деп ойламаймыз. Жоқ. Сенбесеңдер, бір күн кешке дейін үндемей жүріп көріңдерші, жақтарың ашылмай қалады. Себебі біздің әңгімеміздің 90% біреуді сыртынан ғайбаттау, өсектеу, кем дегенде бос әңгімені айтумен өтеді екен. Жоқ. Дұрыс қой, бірақ кемшілігін де айтуымыз керек шығар еді. Иә. Ай, Мырзашжан, егер де біреудің кемшілігін көрсең, оны өзіне жеке айту керек, және көркем түрде айту керек. Әдемілеп жеткізу керек десеңші, ә? Әдемілеп жеткізу керек. Неге адамдардың бір-бірінің арасында сүйіспеншілік жоқ? Неге адамдар қазір бір-бірін жек көреді? Міне, осының бәрі ғайбаттың кесірінен. Шариғатта айтады, егер де бір мұсылман дейді, өзіне қалаған жақсылығын басқа бір мұсылманға қаламайтын болса дейді, онда ол толық мұсылман болмайды дейді. Мінекі біздің қазір өмірімізден береке кетуінің, отбасымыздың мазасыз болуында осының барлығы сол ғайбаттың кесірінен, бір-біріміздің сыртымыздан ғайбаттауымыздан. Бақ қайда барасың, ынтымаққа барамын дейді. Тірлік бар жерде бірлік бар дейді. Тірлік, бақ осының барлығы да ынтымақтың арқасында. Осының барлығы. Ал егер қай жерде ғайбат өсек айтылатын болса, ол жерде береке де жоқ, ол жерде мереке де жоқ, босқа келеке боламыз. Дұрыс айтасыз, болды. Дұрыс, жақсы. Онсыз да бар. Тұрғым жата бермей тұрмайсың ба? Шу басылды. Не болды сонда? Самсаханда не болды болғанда тексеру кетті. Самсаханадан түк таппады.
бәрі таза болып шықты. Бірақ самсаны ішкім амай, олар енді ақыр қалаға көшіп тынды. Шынмен айтып тұрсың ба? Иә. Оның орнына басқа адамдар шашлық сатып отыр. Аха, жақсы болды ғой. Ол самсаханадан есектің еті табылсын, табылмасын деп, көңілде бір күмән қалып кетіп етті. Енді зато уверенно барып шашлық жей беретін болдық та. Жүзі сәбет бір шашлық жеп берейін саған. Қой ей. Ей, шын айттым жүзі. Серьезно? Иә. Бәсе, үстіп, сен жүрші. Ай, Мырзахан. Ау. Қайда барамыз? Өлдірсең де айтып өлдірсей. Қайда барғанда общым бар ғой. Сіз білесіз ба, білмейсіз ба, өткенде сізді жамандадым. Қашан? Өткенде бір екі апта бұрын. Сол ресми түрде кешірім сұрайым. Кешірім іше саған. Қайталамаймын енді, жамандап қойдым. Бір ақ рет па? Бір ақ рет. Жоқ, бір рет пе? Өткенде бір екі рет болған. Сосын былтыр жамандадым ба, жамандамадым ба? Бұлыпты қош керек жоқ еді. Ен Мырзахан жан айналайын. Менде де сондай болған. Менде бір қайбір сауысы ердің тезегі дейсің. Сен де бір сұвап талай жерге жетсіз тастағамыз. Енді мен енді сені бір жамандайын деп жамандамадым өгізі. Біреулердің сөзіне еріп кетіп қалдың да? Соға мен де сөз еріп кеттім ғой. Бәріміз сөйттік енді. Ондай-ондай болатын шығар деп тұрмыз енді. Ай, сонда? Неді қайрыптаңыз? Айтсын. Екеуміз бірдей айттық. Ой, бірмай. Мен іштен етпес енді. Мырзахан айналайын. Бұның бәрін қояйық, ұмытайық. Енді қайталамайық. Иә. Бір-бірімізді дос, бауыр, ағайын болып жүрейік енді. Жамандағанды бірдеңе шығады дейсің ба? Аға, сонда өткенде мен айтқанымды естідіңіз, естімедіңіз ба? Нені? Сонда естімегенсіз өткенде мен сізді айтқанымды? Жамандағанды ба? Иә. Жоқ, естімедім. Точно естіген жоқсыз ба? Ой, естімедім деймін. Уф, естігенгіз дұрыс бапты. Мен мейлі енді қайбір ішін естіп. Ой, енді сонда қайда бара жатқанымызды айтпайсың ба? Айтасың ба? Анау ауылдың шетінен бір шашлық қана ашылыпты. Сол енді сіздің шашлық жақсы көретініңізді біліп, аттон айыбым деп, шапаным деп, шапан жабып кешірім сұрайын деп шашлық қанаға апарадым сізді. Ә? Иә. Әп, бәрекелді. Міне, мынауың жөн екен. Иә. Барсақ барайық. Жақсы болды. Ең бастысы ренжі қамасаңыз болды. Қой. Неге ренжимін саған? Неге ренжимін? Болды, болды. Шашлық әперсең болды, ренжімеймін бұл. Бауырым, мен саған бір оқиға айтып берейін. Айтсай. Баяғыда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам екі кісі бір кісіні жамандағанын естіп қапты. Содан қалаға кіре беріс жерде, ондай бір жерде есек өліп жатыр екен. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ана екі жаман, екі кісі жамандағыш шығайды деп. Сонымен ана екеуі ортаға шығып, соларға айтқан екен. Барыңдар да ана өлген есектің етін жеңдер деген. Ту, тағы есек тұра алмай, басқа нәрсе айтшы, болды құтылдық қой олардан. Енді қоя тұрса, енді айтып бола салайын деген. Сөйтіп әлгі екі кісі жамандағыш айтқан екен. Ей Алланың елшісі, біз өлген есектің етін қалай жейміз деген екен. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деген екен. Сендер бағана одан да зорғысын істедіңдер. Яғни өз бауырларыңның етін жедіңдер ғой деген екен. Бауырым. Есектің етін сатады, есектің етін сатады дегенге жиіркеніп өліп қала жаздадық. Бірақ біз одан да зорын істеп жүрік қой. Самсахан шашлыққаны қауысқан дұрыс болды, ә? Зор болды. Рахмет. Үстіп анда-санда шақырып тұрсаң болады ғой. Шақырамыз ғой енді. А, міне келді. Түп, шіркін ай. Иісін айтсаңшы, иісін. Сол ана уксус па, нелер араластыру керек еді бұған. Ай. Ой. О, ассалаумағалейкум. Қалай сен аға жақсысыңдар? Сендер осында осыңдар ма? Қалай сендер де келдіңдер ма? Иә, келдіңдер. Шашлықтың бауырым ақ келді, сары шашлықтан ауысты ик деп. Мен негіз бар ғой есаға. Мына алдындағы самсада есектің еті болған болмаған білмеймін. Бірақ тікелей олардың көшіп кетуіне сары мадияр себеп кір. Жайырақ айтсаңшы, бір жерге естіледі ғой мерге. Ой енді. Оның үстіне күмәнді самсадан құтылғанымызды Құдайға шүкір десеңші. Бірақ ол да бар.
Бе, онда шашлыктан не саға? Не, қан, алыңызда. Жек, шашлыктан жек. Не тұрсын о, не жүрсіз? А, жігіттер. А, жігіттер. Маған берсеңіз. Осы бірден айтсам, ешімге айтып қоймайсыңдар ма? Жоқ. Мына сармайдан айтпаса, біз айтпаймыз. Қойыңыз шымырзеге, қашан көрдіңіз сөз таратқанымды? Жоқ, бұл жоқ, мен жоқ, не қама? Бұл бір жақсы жер сармайдардың аузымен сөз таратпайды. Бұл ауди WhatsApp-пен таратады. Распространитель десеңші, таза. Мына енді осының алдындағы самса сатқан кісінің обалына мен қалдым негізі. Не дейді? Самсасында ешектің еті бар деп айтқан мен едім. Сіз ба? Қалай? Иә. Мадер деп. Ол былай болған. Осыдан үш апта бұрын немеремді етіп қаладан келе жатқам. Ата? Ау? Юпитердің самсасын жегекші. Не қаласың Юпитердің самсасын? А, үйде бар ғой самса. Ата мен сол жерден жегім келіп жатыр. Ой. А, Юпитердің самсасын есектің етінен жасайды деген. Жаман. Не дейсіз саған? Реально есектің етінен жасай ма не? Есектің етінен жасайды ғой. Харам. Жаман. Дану, солай ма не? Мен недавно солай деп естідім. Кәдімгідей, есектің бастары шыққан ба сонда ішінен? Айуандар, ішек қарындарын араластырып, самсаның ішіне қосқан ғой. Қой, олай емес шығар енді. Ой, кәдімгідей, ішек қарындарынан фарш жасап, самсаның ішіне қосқан дейді. Мүмкін емес, қалай олай болады? Сенбесең қойшы. Ой, біз... Сонда ода есектің еті болмаған ғой? Болмаған ғой. Мен енді уайымдамаңыз. Әдейі таратпаған екесіз ғой енді. Иә. Байқаусыз да болғанда иә. Әдейі таратпаған екесіз ғой. А енді оның бәрі енді сол әңгімеден енді елдің бәрін тарап кетті ғой енді. 30 тістен шыққан сөз 30 рулы елге тарайды деген сөз де сол да енді. Мен мейленді. Болар іс болған екен енді. Мына шашлыққа қараңыздар, суып қалатын болды. Қандай жағдайда да адам аузына еге болып жүр керек қой. Екелі аузыға төртелі қақпақ қой. Бетеп жүр керек қой. Ұят болды. Енді болар іс болды, суып қалатын болды. Бұда енді есектің еті жоқ шығар, алыңыздар. Қайдағына кеш. Досым, бұрынғы самсаханадағылар самсаның етіне есектің етін қосады деген рас па? Жоға, жұрттың бәрін біз сияқты ақылды дейсің ба? Жастықтың зағындырған шағы бар. Қаттықтың мағыналы мәні бар. Бақыттың кілті табылар. Өлкенейді әңгіме әзімінде сәні бар. Тәрбие тәлімінде бәрі бар. Іздегенімнің бәрі